Studiya sırtında kazır Timur bir ерекше дүние жасайын деп жатыр. Инде түрлі эфир көрінсін. Каз кейін салам оны. Қандай сезімде тұрсыз? Қатты қобалжыдым. Қобалжып тұрсыз ба? Сөздеріңіз дайын ба? Жоқ. Жүректен сөздер. Шылай деп жатыр әрине аға. Махаббат дейсің ба? Құрметті оқырмандар, Тима мен Аринаның фанаттары біздің студияда қайтадан жаңа жұп. Сіздер өздеріңіз көздеріңіз үйренген жұп. Ал, не айтасыз Арина? Күшті? Күшті ма? Күшті сезінде тұрсыз ба? Бақытты болып тұрсыз ба? Иә, бақытты. Ешкімді енді күтпейсіз? Сіз ше? Обырдан тигр. Мен жаз бүркітімді таптым, бүркітімді. Я тауып қойған бүркітіне қайта жолығып жатыр, я. Солай. Құттықтаймыз. Сіздер де құттықтаңыздар. Шәрер, сіздің есіміңізді кім қойған? Бүгін студияда Аруна деген сұлу. Қалайсыз Аруна? Көңіл күйіңіз қалай? Я. Сіз жоқта біздің кішкене эфирде бір жағдайлар болып қалды. Не айтасыз оған? Көрген шығарсыз өзіңізде. Дайындалып келдіңіз. Шариярдың базы. Бүгін студияда Аруна деген сұлу. Қалайсыз Аруна? Көңіл күйіңіз қалай? Иә. Сіз жоқта біздің кішкене эфирде бір жағдайлар болып қалды. Не айтасыз оған? Көрген шығарсыз өзіңізде. Дайындалып келдіңіз. Сіздің есіміңізді әжем қойды деп айттыңыз, иә? Қандай мағына береді? Рассвет. Иә, есіме түсіп жатыр сол. Қандай есім балаларыңызға қойғыңыз келеді болашақта? Мұсылманша есімдерді жақсы көремін. Берген, Бегім сұлу. Юсуф деген. Юсуф деген. Асад. Сондай ерекше бір керім ба болмаса. Сізге қойдырмаса. Ата енеңіз. Алидің есімін кім қойыпты? Мен есім әжем қойған, папамның бірге. Алидің өзі, иә? Ешқандай не? Болашақта балаңызға қандай есім? Әділ деп қояды. Есім бергіңіз келеді? Есім баламның есімі бар. Мен өзім не қойғым келеді? Али Асқар, Сұлтан, Али Акбар деп. Қандай қойғым келеді? Али деген... Сосын Али Асқар, мысалы Али Асқар, Али ұлы бола ма? Сондай болады. Жарайды, иә. Енді көреміз ғой. Қыз бала ше, әлде қыз баланы қаламайсыз ба? Қыз қалаймын. Не қаламын, жақсы көремін мен қыз баланы, қыз баланы қаламын. Бірінші баламды қыз баланы қалаймын. Білмеймін, бірақ атын ойламаппын. Оны папа мамаңыз қояды, иә? Ұлыңыз кім, сіз қоясыз? Иә. Сондай мақсатыңыз бар, иә? Бар. Солай екен. Иншалла. Иә, бұйырсын, бұйырсын. Сержанның көңіл күйі қалай екен? Бәрі жақсы ма? Бүгін енді ағырке өзі бір шешімге келіп айтатын шығар. Оны эфирде білетін боламыз. Мен бастап, Сержан жобаға түсірсе емес деген. Екеуміз қосылып. Мүмкін ба ол? Мүмкін. Мен кеше айттым ғой. Бірақ енді сіз қыздың жүрегін шаулап бір. Еркектің екі сөйлегені өлгені.
Жалоп дегенде уже. Жалоп койдун деп ойлойсуз, э? Кальций оксаласына эмне? Мәссаға. И жас көрөмдү, ол да жақсы көрөм. Мен де жақсы көрөм. Бірақ андай ен ол дүние болатын болса, мен отырым демек. Я, бірақ деген бар. Болды. Ондай болмайды, э? Мхм. Ал сіз болашақта балаларыңызға қандай есім бергіңіз келеді? Мен бүгін бәрінен сұрап жатырмын, болашақта балаларыңызға қандай есім бергіңіз келеді деп. Сіз қандай ат қоятын едіңіз? Короче, мама маған аяғы ауыр деп ойлаған кезде, қыз болсын деп ойлаған, сонда Саня деп қойыпсың. Мхм. Сонда ағылғанмен алдында бір сөйлесіп отырған, қызым болса Саня деп қойыпсың деп, ұрысып кеткені бар. Саня деген қайғысың. Біреуді ұмыта алмай жүрсің бе? Жоқ, просто осылай деп сұрап айттым. Ауыл болатын болса, негізі мен өзімнің ұлымның атын Мұслим қойдым. Бірақ марқұм әкем айтты да Санжар деп қоямын деп сөзі қарсы. Енді болашақта бұйырса, қызды болып жатсаңыздар Сания, ұл болып жатса Мүсілім бола ма? Ағырке айтты маған, қандай, енді бәріміз армандап жатыр ғой, қандай болып қоясыз деп бәрі айтып жатса, Ағырке, бірінші туып алайыншы деді ғой. Сөйтеді ғой. Сосын ана жерде айтсе, Сержаннан сұрармын дедім ғой. Садаттың көңіл күйі қалай екен? Жақсы. Көңіл күйіңіз? Өзім тесінше мазам кетіп қалды. Соны айта салайын деп отырмыз. Мысықтың деп айтқызыңыз. Көңіл күйіңіз бірақ былай жақсы бәрі. Зәринамен бәрі жақсы. Бар ма? Шүкір. Шүкір. Өмір сүру. Бірақ әйтеуір Айсұлтанмен араласып жүрген жоқ шығар. Сіз болашақта бұйырса қандай есімдер бересіз бөпелеріңізге? Бергіңіз келеді ол қыз? Иә. Сабыр. Адам. Сабыр Мариям. Қыз болса Мариям, ол болса Сабыр. Мүслим, Айгүл. Жоқ, Сумайя деп қойыңыз. Олардың бірдеңе бар ма? Ағалар ма? Қыз болса сондай? Көп қой? Көп, иә. Осы есімде жалпы ұнайды сізге. Гүлсім, Мариям деп. Айданың шашындағы осындай ерекше дүниелерді жақыннан көрсетейін. Көңіл күйіңіз күшті ма? Сіздің есіміңізді кім қойған? Менің есімімді әкем қойған. Неге байланысты болған әдемі? Иә, айтыңыз. Менің әкемнің алғашқы махаббатының аты Амиго болған. Мәссаған. Оған Амиго деп қойған мен. Мамаңыз оған қалай қарады? Білмеймін, сол оның өзінде сұрақ бар ма? Неге өйтіп қойдырды сақ? Енді білмеймін, шын мәнісінде мен үшін айыр деп қойған білмеймін, бірақ маған солай айтты. Қалжыңдап айтқан шығар. Оны тұқыз ғой екен. Сіз бұйырса қандай есім бергіңіз келеді балаларыңызға? Мен мысалы өзімнің үлкен пірме айтсам бар да, ағамның соның аты мен қойғам Айгүлна деп. Яғни ерекше есімді жақсы көремін. Мысалы мен өзімнің қызым болатын болса атын Наре деп қоямын. Мәссаған. Ұлымның атын Ямач деп. Мәссаған. Бекеттің есімін кім қойыпты? Есімді ең үлкен атам қойған. Қандай мағына береді деп айтты? Енді Бекет, атамның Бекет деген досы болған, өзі спортсмен, сондай ақылды, сондай бір дұрыс жолды таңдап жүрген бір досы болған, сөйтіп енді ол кісі марқұм болып кеткеннен кейін ба сол кісідей болсын деп сол кісінің атын берген болған. Болашақта балаларыңызға қандай есім бергіңіз келеді? Қыз болса Айрис деп қояр едім, ұл болса Даниял деп қояды. Алғашқыларыңыз. Алғашқыларын үйіңіздегілер қоям десе ше? Енді үйіндегілерге айтып көреді дедім ба, тыңдаса сол атты қоюға тырысады дедім. А так ата аналарым қойып жатса мен қарсы емеспін, қандай ат болса да. Жаманға жорымайды ғой енді. Құрметті қосылған көрермендері және бүкіл қазақ елі. Қалайсыз Айнұр, неге көңіл күйіңіз жоқ? Ой, жан жақтың айғай үшін адасып кетті. Басы Бекет екеуіңіздің араңыз жақсы емес пе? Нормально, иә, жақсы. Басы сол ғой. Сіздің есіміңізді кім қойды? Тәтем қойды. Мамамның племянницасы қойды. Сізге қандай мағына береді деп айтты? Ну, негізі Айнұр деген қыздар. Мамаға айтқан Айнұр деп қойсақ қалай деген сияқты. Сосын мама ойланғанда өңкей пысық қыздар болыпты Айнұр деген. Ойландыда я пысық қыз болсын деп Айнұр. Сөйтіп сіз пысық қыз болып шықтыңыз? Білмеймін, енді оны ел біледі. Сіз болашақта қандай есімдер бергіңіз келеді өзіңіздің бөпелеріңізге? Мен егіздер хочу и
айым, нурум десе. Анда типа мен атым бөлшектер ғой, бірақ деп ойлаған мен, бірақ білмеймін, бұйырғанын көреміз. Аха. Заринаның неге көңіл күйі жоқ бүгін? Бүгін көп ойланып, ойланып шешім таба алмаймыз. Басты таныстықты тоқтатуды ойлап жүрмеген боларсыз. Білмеймін, нақты шешім айта алмаймын. Ұйықтасам да, тұрсам да, вообще шешілмей жататын проблемалар. Білмеймін, айнала береді, айнала береді. Тірі, тірі өлік дейді ғой. Ой, қайтты. Жаман нәрсе айтпаңыз енді. Шешіліп кетеді деген ойдамын. Ал басы Айсұлтанмен араласып жүрген жоқсыз ба? Араласпаймыз, қарамаймыз да бір-бірімізге. Өзіңіз ой, не до этого отырып жүрмеген, амандасуға да жоқ. Уақытыңыз болмай жатыр. Сіздің есіміңізді кім қойған? Есімімді әжем қойған. Зарина Омарова деген әнші қыз. Сол күні туған күні концерт қоюға келген маған. Түркістан қаласынан. Сол кезде соның есіміне арнап қойған. Күшті. Аха, бүгін Фортунаның көңіл күйі жақсы шығар енді. Енді жақсы десем де болады. Таныстық қалай болып жатыр? Күшіңіз қалай сақтады енді, жақсы болады да көңіл күйі? Құдай аққа жақ дейді да, сол үшін осы жобада отырды. Деп ойлайсыз? Деп ойлаймын, дәл солай деп ойлаймын. Олжас барлығы жақсы, қазір жұмысын жасап жатыр, монтажын деген сияқты. Эфирдің сыртында көріп отырған шығар деп ойлаймын. Сол бізде барлығы жақсы. Алдағы уақытта білеміз таныстықты қайда кездесуге апарып жүр. Яқ, андай романтикалық қадамдар жасап жатыр. Видео жасағасын бір ойлаймын, күшті жерге апарады шығар деген. Яғни бір андай. Сөйтіп ойлайсыз. Сразу жұп боласыз ба әлде бұл таныстық па жай ғана? Енді сіздер алдын ала сөйлесті деп естідік. Біз дос болдық қой, таныстық ішінде болған жоқ, сондықтан бірінші таныстық болды, содан кейін жұптыққа ара қатынасты. Сенімді қызы. Бүгін Тимурдың көңіл күйі қалай екен? Нормально. Бәрі дұрыс па? Не болып қалды? Иә, болады. Бүгін болса болды, болмаса. Бүгін үшінші күн. Иә, жобадан әдемі қоштасып кетті. Мәссаған. Бүгін жобадан қоштасамын дейтін жігіттердің саны көбейіп жатыр. Мысалы, Сержан Мырза, немесе Сад Дәулет. Олардың отношенияларына іштен айтамын, бірақ өзіме келетін болсам. Енді көрдік қой. Сіз де Сержан ағаңыз сияқты басқа қыздармен таныса алмайсыз енді? Жоқ, таныса аламын ғой енді, бірақ мынандай ситуация ғой, Арина сияқты жақсы көре аламын ба мен сол адамды? Жоқ, енді жобада үміткер қабылдап отыра алмайсыз, сол үшін кетесіз деген. Аринада мен де отыратын болсақ, жоқ, қабылдай алмаймын. Ал Арина, мен өзім кетемін, сен отыр десе, не істейсіз? Енді мен первый очередь Арина бақытты болғанын қалаймын, ама барынша Аринаны осы жобада отырғызып, өзім сыртта өз жұмыстарымды бітіріп, идеямды көмегімді беріп. Сөйтіп өз тірліктеріңізбен өз өміріңізді сүріп кетесіз. Солай. Міне түрлі эфирді көріңіздер. Бүгін. Ал Әлішердің көңіл күйі қалай екен? Жақсы. Аруна келді. Бірақ Арунаны сіз күтіп алмаған сияқтысыз. А? Кезек. Әлі сіз күтіп алдыңыз. Күтіп алдым ба мен? Күтіп алмадым ба? Мәссаған. Оны білмейсіз өзіңіз, е? Бірақ өзіңіз күтіп алмасаңыз, мүмкін басқа жігіттер күтіп алған шығар, енді білмеймін ғой. Кім күтіп алып жүр сені? Бай, шәймен құрсын. Әлішер, сіздің атыңыз... Аруна келіп шығады, бақытты болып жүрмін. Есіміңізді кім қойған? Есімімді ма менің? Менің есімімді Қабанбай Батыр деп қойды. Есімді ағам қойған ғой, білмеймін кім қойған. Білмейсіз ба? Сұрамадыңыз ба? Мен папамның қарындасының күйеуі қойған ғой, сөйтіп естігем. Жаңағы жеребев қойған ғой, алғамшы Әлішер. Ой, Әлішер болып кете салғансың. Нешінші баласыз? Мен жалғыз баламын ғой. Бірақ үздіксіз күткен. Жандос айтады, неге мені түсірмейсің, неге бізді мысалы түсірмейсің дейді. Балыса ханым екеуін түсіріп жатырмын. Қалайсыздар? Сіздерге де бір шындықты айта салайын. Бұл келген сыйлықтар бар ғой, Жандос Ескалдан күтіп алатын. Мында мысалы бір көрнекі бар, оны Жандос жеп қойған. Мәссаған, сұмдығай. Жоқ.
достар негизинде өтүрүк айтат. Бул жерде балауса өзү ашып жатат да, и сонун мусорун баган берип. Мен барып сакайт. Энди андай андай го магазинге барган кезде зат аласың да, задачасына бирден аласың го. Сол сыяктуу чыгат жан доста да. Бит подарка күтүп алат да сосын. Сонун өтөмү. Я болмаса эртең балауса экебизге жиберсеңиздер болот. Мәссаған. Солай енді осындай бізде арасында кішкене бұл көңіл күйіміз күшті болып тұрады. Подаркілер қолдаушылардан келсе, вообще күшті болады. Бірақ уайымдамаңыздар, ол қолдаушының сыйлықтары міндетті түрде қатысушыға жетеді. Еш нәрсе түртінбейді.